Е, ассаламу алейкум, бауырым. Амансыз ба? Не істеп жатсыз? Фри жеп жатырмын, көрмей тұрсыз ба? Жүріңіз, мен тамақ алып берейін. Жо, жо, мен мына жей салайын. Жо, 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 бауырым, жүріңіз, түсіріңіз. Жо, жо, жо. Ұят болады, жүріңіз. Жо, рахмет, рахмет. Жоқ, ұят болады. Сонша халықтың көзінде ұят болады. Жүріңіз, мен тамақ, сауап үшін тамақ алып берейін. Шайға шақырғаныңызға рахмет. Мен сізді қуантқым келіп отыр. Алла қуантсын. Сіз Алланың сүйген құлы екенсіз. Түсінбедім, бауырым. Түсінбейтін несі бар? Мен бір шындықты айтқым келіп тұр. Осыдан бірнеше сағат алдын мен атеист едім. Аллаға мүлдем сенбейтінмін. Мұсылмандарға қарсы қанша ақша жұмсадым мен, білесіз ба? Мен қанша мына әлеуметтік желілерде, медиаға ақша жұмсадым, Құдай жоқ, Құдай жоқ деп. Мұсылмандар жек көретінмін. Соншалық жек көретінмін, мен соншалық ақша жарататынмын. Мынау стримде, TikTok-та Құдай жоқ, Құдай жоқ деп біз арнайы эфир ұйымдастыратынбыз. Мен соған үлескер болатын, ақша беретін, адамдарға ақша беретін, Құдай жоқ деп айт, Құдай жоқ деп айт деп. Мен ақшам жетеді. Бірақ келетті, Алла Тағала сондай маған көкейіме сондай нәрсе салды. Менің қарным ашты. Менің қарным ашты да. Сөйтіп, е Құдай, егер де сен бар болсаң, мені тамақтандыр. Тамақтандырғанда да өзінің сүйікті құлының қолымен тамақтандыр деді. Алла мені естіді. Сенесіз ба? Алла мені естіді. Сөйтті да, сізді жіберді. Нәтижесі міне, екеуміз тамақтанайын деп жатырмыз. Астағфирулла. Сіз иман келтірген мұсылман емессіз ба? Мен иман келтірмеген едім. Мен қазір келтіремін. Әшхәду ән ла илаха илаллах ва әшхәду әнна мұхаммадан абдуху ва расулух. Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның елшісі. Аллаху акбар, субханаллах. О, тамақта келді. Рахмет. Мен өзім бір жағдайлармен басыма сондай бір сынақтар түсіп, өзім қиналып жүріп, сізді мен арқалы, менің қолыммен хидаятқа келгеніңізді көріп, мен өзімнің басымдағы қиыншылықтар, сынақтар есіме шығып қалды, бауырым. Аллаху акбар. Пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам айтқандай, бір адамды Аллахым тура жолға бастаса, ешкім оны адастыра алмайды. Егер де бір адамды адастырса, оны тура жолға ешкім сала алмайды деген сөзі. Е Аллахым, мен арқалы Раббым, бір құлыңды хидаятқа келтірдің ба Раббым, сенің рахметіңнен үміт етеміз. Аллахым, дүниеде сонда жақсылығыңды нәсіп еткендей, ахиретте де Раббым, өзіңнің рахметіңмен жәннатқа кіргіз баршамызды Раббым. Алхамдулиллах, Аллаху акбар. Бұл оқиға Ағлан Ақпан блогер жігіттің өмірінен алынды. Ассалаумағалейкум, құрметті оқырмандар. Мақтарал ауданы Гүлістан ауылында 100 балаға арналған қариялық медресе құрылысы жүріп жатыр. Бұл медресе құрылысына қаражат керек. Аллаһтың разылығы үшін сіздерден көмек сұраймыз. Тұрақты демеуші болмағандықтан халықтың жиған тергенінен бұл құрылыс жүріп жатыр. Ішкі әрлеу жұмыстар 90%-ға бітті, бірақ жиһаздар, сыртқы жұмыстарына шұғыл түрде қаражат керек. Егер де сіздің күмәніңіз болатын болса, мына нөмірге қоңырау соғып, анық-қанығын анықтап көз жеткізіп алсаңыздар болады. Телефон Абдырау ұстаздың номері. Құрметті оқырмандар, берген садақаларыңыз қабыл болсын, Аллах сіздерден разы болсын. Қияметке дейін қари хафиз ұрпақтарымыз көп болып, артымыздан сауапты амалдар келіп тұрсын. Әмин. Аллаху акбар.